Мынау Тұрсын ағамыз Қытайдан келген емші, шөп дәрілермен емдейді. Тобылғының пайдасын айтып жіберсеңіз. Мына тобылғының пайдасы, мына ағашының өзі адамға пайдасы көп бұның. Мына теміретке, қотыр, жара, бұны тобылғына жасай аламыз да отқа күйдіріп, майын шығарып жазамыз. Бұл өте жақсы теміретке келді. Оныңға мына гүлі де дәр, мына әзі уақытсы өтіп кетті мына тобылғының. Көктемде гүлі гүлдеген кезде гүлін теріп алсақ, бұның барлығы іш құрылысқа пайдасы көп бұның. Мына бауыр дейміз ба, ашқазан сияқты. Бұның өте көп дәрілік пайдасы көп бұл тобылғында. Бұны кәдімгідей жаңағы өртейді, сол кезде уже майы тамам береді. Мынаны жас ағаштың аламыз да, бұны өртейміз. Өртегеннен кейін мынандай кесеге майы тамшылайды. Майсы тамшылап ағады. Сол майды апарып ана темірдікке жағамыз. Сонда темірдікке кептірмей уже өртеген кезде ғана. Кептірмей өртейміз ғой бұнаны. Одан бөлек бұдан кептірсек ана май шықпай қалады. Соншына суда ана өртіп, майын тамызып, майын ана темірдікке жағады. Бізде бұмен қымыз сапырады, және ана қамшы жасайды. Бізде де сол қамшы жасайды бұдан. Күзде ағашын алады да кесіп қойып құрғатып, қамшы жасайды бізде де бұны. Бұның енді қасиеті көп қой бұны істете білсе. Тобылғы деп интернетке жазса сурет шықпай деген анық. Мына тобылғының гүлі мынандай болады. Жапырақтары мынау қазір. Мына жерде қызғылтау болатын, көлеңкеде өскен соң да мына ақшылдау болып тұр. Діңдері. Көкгүл ашады ғой тобылғы.